Мынау біз Теміртау жайдарман өкілдігі жаңа маусымын бастады. Ол фестиваль жаңа маусым 2016 деп аталады. Бұл фестиваль екі ерекше форматта өтпек. Себебі бұл чемпионатта бірден екі чемпионат болмақ. Жоғарғы лига және де мектеп аралық чемпионат болмақ. Бүгінгі осы фестивальға Ақтау кентінен және де Гагарин селосынан өзіміздің мынау жерле қонақтарымыз Саран қаласынан келіп отыр қонақтарымыз фестивальға 11 команда жиналды. Енді ноябрьдің орталарына қарай 1-8 ойындарын өткізетін ойымыз бар. Дәл осылай мектеп аралық пен жоғарғы лиганың командалары бірге өтетін болады. Менің атым Бекбайәли, мен 92 командасымен танымақшымын. Біз Ақтау кентінен номер 29 жалпы білім беретін мектептеміз. Өзімізге халыққа күлкілі заттар көрсетпекшіміз. Біз бүгін маусым ашылған әртүрлі жанрда ойнаймыз. Қандай шутка болатын өздеріңіз сахнадан көре жатасыздар уақытында. На что вы надеетесь сегодняшнем мероприятии? Біз бүгінгі келгендегі мақсатымыз ол тек кубок, бірінші орын, өзімізді таныту. Басқа біздің Гоша, өзімізді таныту. Ваши будущие планы. Құдай қалса, біз жоғары лигаға дейін жеткіміз келеді. Бесінші лига, хотим. Бүкіл темадан болады бүгінгі жаңа маусым болғасын, жаңа маусымда жаңа ашылуына байланысты бүкіл темада айтамыз. Бүкіл темада әзіл де бар. Біздер шықсақ 14-ші ма, осы шоқтан осы ғой. Шығатыр қате, 14-ші мәрте ма, әйтеуір. Құдайға шүкір шығып жүр. Да, все, орын алдық алдың ойындарда. 2015-ші маусым ашарда уже орын алып мына әкім көп бүгінде сол енді маусым ашар біз көбінесе кішкентай болғандықтан енді мектепке байланысты болады. Почему тебе нравится заниматься КВН? Мен КВН-ға қатысқанды жақсы көремін жайдарманға. Менің арманым өскенше дейін жайдарманға қатысамын. Жалпы жайдарманға екінші рет ойнап отырмын. Бүгінгі ойында өте күшті болады деген ойдамын, қуанышпен шаттық сыйлайды деген ойдамыз. Алға өзім ұмтылып отқандықтан кейін осы жайдарман ойымен айналысқан ұнайды. Біздің бүгінгі ойынымызда әртүрлі тақырыптар болады, әртүрлі тақырыпты өтеді өз әзілдер. Чего ждете от сегодняшнего КВН? Бізде ең бастысы халықтың шапалағы болса, көңілі көтерсе, сол да жеткілікті. Алдын ала олай жоспарламайым енді. Біз бірінші орын аламыз, бұйырғаны болады. Мен балаларым бұл ойынға өте жақсы дайындалды деп санаймын. Өйткені мен балаларым күштінің күшісі болады деп сенемін. Бүгінгі ойында кім мықты солар жеңеді. Сначала боялись, что не возьмем место, а потом, когда услышали, что гран-при, мы уже обрадовались сильно. Какую команду вы считаете главным соперником? Четвертая школа. Хорошо. К следующему этапу у вас уже готова программа? Нет. Вы еще только будете готовиться? Да. На победу настроены? Да. Ладно, молодцы, спасибо, девчонки. Какие первые впечатления от маленькой, но все-таки победы? Мы не можем выразить словами. Мы так очень рады сегодняшнему. Выиграли, мы выиграли. Ну, нам так весело, хорошо. И... Какую команду вы считаете главным соперником? Все главные соперники для нас. Да, все хорошо. Следующий этап у вас уже готова программа? Готово. Будем готовиться. Да, настроен. Какие-то, может, пожелания других команд? Сербиндер, Аллах!